Су тасқынынан зардап шеккен халықтың миллиондаған шығынын кім өтейді? Сенатор Марат Тағымов премьер-министрдің атына осындай депутаттық сауал жолдады. Ол жыл сайын солтүстік және орталық Қазақстандағы қалаларды су алуы үйреншікті жағдайға айналып кеткенін айтып, дер кезінде қолға аламыз деп үнемі уәде беретін орган өкілдерінің жұмысы көзге көрінбейді. Ресми мәліметке сүйенсек, биыл Атбасар қаласында 454 үй су астында қалып, 1379 адам көшірілді. Ал солтүстік Қазақстанда 500-ден астам үй су астында қалды. Мәселені шешу үшін қандай жүйелі шаралар қолға алынатынын сұраған депутат, бұл өзекті сұрақ барлық отандастарымызды мазалайтынын жеткізді. Неліктен осы күнге дейін құзырлы органдардың жауапты қызметкерлері өзінің кәсіби шеңберінің тарлығын табиғи катаклизмалармен жасырып келеді? Олардың жауап беретін күні келе ме? Зардап шеккен тұрғындардың көптеген миллион шығымын кім өтейді? Ел аман, жұрт тыншта, бұндай жағдайға жергілікті биліктегі азаматтар қалай жол берген? Ептеп еске түсірейік. Көктемі кеш, қысы ұзақ Қостанайда құзырлы органдар тасқынға көп дайындалды. Су қоймалары түгелдерлік тексеріліп, көбесі сөгілмеген аққар көк мұзды төбеден тексеріп, көлемін нақтылау, қаупын сейілту шаралары жүрді. Тобыл бастау алатын Ресей облыстарымен келісімдер болды. Аяттың мұзын жарт мамандар өзенгөлді іргелей қонған ауылдарға қапшық-қапшық құм, техника және күзет қойылды. Нәтиже алапат судың зардабы аз дейді. Бұл көпір Восточный ауылындағы Заречный көшесіне апаратын жалғыз жол болатын. Су тасқыны кезінде оны сең бұзып кеткен. Енді қазір мына қызыл шүберек байланған тұстан әрі қарай асуға болмайды. Ал көшенің тұрғындары орталыққа тек қайықпен ғана қатынап жүр. Ол үшін осы жерде төтенше жағдайлар қызметі күні-түні кезекшілік етеді. Восточный ауылы қарайтын Қарасу ауданында барлығы 15 елді мекенге су кіріпті. Жергілікті билік өкілдері алдын ала қамданып, тұрғындарға ескерту жасағандарын айтады. Соның арқасында көпшілік сақтық шараларын жүзеге асырып үлгерген. Алқаптың суы ауылға лап қойғанда, оған қарсы қайрат көрсететін техника мен адам күші де сақадай сай тұрыпты. Дворға барып, ана дворда нарғары қораның ішіне, мал қораның ішіне бәрі кіріп кетті су. Содан мына ОЧС-тің пожарный депоның, пожарныйтың балалары келіп, жігіттер келіп, солар көмектесіп малдарымызды, сиырларымызды, мына қойларымызды бәрін судан анау шығарып көмектесіп, солар болмаса біз шығара алмаймыз ғой оны. Аудан орталығы Қарасу кентінде 142 үйде су басқан. Алдын ала қамданып, арықтар қазып қойғандықтан ағын су көп бөгелмей іргедегі өзенге құйылыпты. Ал аула мен үй ішінде іркілгені сорғыштар арқылы тазартылған. Бірақ аудан бойынша әлі тасқынның беті толық қайтқан жоқ. Қазіргі жағдайда аудан бойынша 47 үйде әлі су бар жерлер бар. Ол жұмыстар қазір жүріп жатыр. Мотопомпалар жұмыс істеп жатыр. 20-39 единица ЧС жұмыс істеп жатыр. Сосын өзіміздің бүкіл техникалар жұмыс істеп жатыр. Сол қалған үйлерден суды шығару үшін. Сонымен қатар ауыл әкімдіктерінің жанынан құрылған комиссия апаттан келген шығынды есептеп жатыр. Оның қорытындысы бойынша тұрғындарға материалдық көмек берілетін болады. Облыс бойынша қазір тасқын судың құрсауында бір ауыл ғана қалған. Жалпылай алғанда жағдай тұрақталып келеді. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай. Солтүстік Қазақстан облысындағы Сергеев қоймасындағы су деңгейінің көтерілуіне байланысты бірқатар елді мекен тұрғындары көрші ауылдарға көшірілді. Қоймадағы су сыйымдылығы 693 миллион текше метр, алайда қазір ондағы көрсеткіш 1 миллиард 100 миллион текше метрден асып кеткен. Ондай жағдай бұрын соңды тіркелмеген, сондықтан қауіптің алдын алу үшін тұрғындар эвакуациялануда деп мәлімдеді. Солтүстік Қазақстан облысының әкімі Құмар Ақсақалов. Болжам бойынша Петропавлға еріген қар суы осы аптаның соңында келу ықтимал, ал су тасқынынан зардап шеккендердің бәріне көмек көрсетіледі деп сендірді өңір басшысы. Было затоплено 146 домов. Рузаевка ауылында 146 аула су астында қалды. 12 баспана мүлдем қираған. Қазір ол жерде арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр. Барлық шығын мөлшері анықталғаннан кейін зардап шеккендерге бір ай көлемінде қажетті материалдық көмек көрсетіледі. Тұрғындардың жартысы эвакуациялық нысандарға орналастырылып, қажетті заттармен жабдықталды. Ауданның ауылшаруашылық мекемелері тұрғындары жан-жақты қолдау білдіріп, белсенділік танытып жатыр. Нұротандықтар мен жасотандықтар да шет қалмауда. Арнайы есеп шоттар ашылды. Оған қаржылай көмек еліміздің түкпір-түкпірінен түсіп жатыр. Көкшетауда су тасқынынан зардап шеккендерге азық-түлік, киім-кешек, тұрмыстық заттар қабылдайтын орталық ашылды. Алғашқылардың бірі болып қаладағы этномәдени орталықтар өз көмектерін ұсынды. Орталық Достық үйінде орналасқан. Қол үшін созам дегендерге есігі әрдайым ашық.
Гуманитарлық көмектің алғашқы легі бірер күнде аудандарға жіберіледі. Сондай-ақ қар жаудару үшін арнайы есепшот ашылды. Қор ашылды. Көмек беру қоры, сол қорға бүгінде кешелі бері 250 мыңға жақын қаражат түсті. Бұл жұмыс жалғастырылуда. Пунктке келіп түскен жаңағы қайырымдық көмектің барлығы біршама жиналған сәтте, үлкен бір көлікке тиеп апаратындай болған сәтте, біз осы су тасқынынан зардап шеккен аудандардың ішінен қайсы, мысалы, Сандықтау ма, Атбасар ма, өзге аудандардың біреуі ме, қайсы болса да, соны облыс әкімдігі арқылы анықтап біліп жеткізетін боламыз. Көлемі де салмағы да зор аладорбаларды ер азаматтардың өзі әзір көтеріп жатыр. Қайырымды елордалықтардың арқасында үш күнде осындай 50-ге жуық алып қап толтырылды. Егіске қарапайым азаматтардан бастап, шенді шекпенділер де белсенді атсалысты. Бізге ең басы не керек? Ол ана халықтың сана сезімі, патриоттық сезімі, алдыға қара деген ұмтылысы. Сонда жаңа Шалғай ауылдағы әр азамат біледі, ол тек қана бір ауылдың ғана азаматы емес, бүкіл Қазақстанның азаматы екен. Мұнда тұрмысқа қажеттінің бәрі бар: жылы киім-кешек, көрпе-жастық, гигиеналық заттар, балалардың ойыншықтары, тіпті жиһазда. Белсенділер түнімен бей жазбай барлығын сұрыптап, жеке-жеке жинақтаған. 6-шаш апамыз бірінші келді осы жерге. Өткенде Шахан көмекке де бірінші келді. Міне бұндай кісілер осы шын көңілмен, осы қолындағы бар нәрсесін, ішіп отқан тамағын жартысын әкеп, салып әкеп беріп жатыр. Мен ойымша, бұл бізге, елімізге қажет нәрсе. Біз елдегі осындай нәрсеге бәріміз біргіміз керек және бірге көмектесуіміз керек. Отандастары тығырыққа тірелгенде бәрі бір жерге бірікті. Өкінішке қарай, мүсіркеудің жөні осы екен деп ескі құсқы жыртық жамау киім әкелгендер де табылған. Біз бүкіл халыққа құлақтандырып жатырмыз. Бізге тек қана жаңағы таза киім кешек, сонымен бірге бүкіл жаңағы товар группасының барлығы магазиннен келу керек деп. Бұл негізінде көпшілігі солай болып жатыр. Бірақ арасында бұрын пайдаланылған киімдер бар. Біз олардан бас тарта алмаймыз, өйткені адамдар өзінің ішкі ниетімен әкеп жатыр, біз оны қабылдап жатырмыз. Астанадан аттанған жүк көліктері бүгін Атбасар және Қарағанды облысының Бұқар Жырау ауданына жетеді. Ал ертең таңертең гуманитарлық көмек батпақ суға белден батқан ағайынның қолына тимек. Армангүл Тоқтамұрат, Мақсат Асенбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақ жастарының озық жобалары әлемнің ірі нарығына ұсынылмақ. Бүгін Астанада «Смарт жолы» деп аталған бірегей бағдарлама таныстырылды. Жобаның мақсаты жастардың инновациялық идеяларын халықаралық компанияларға ұсыну. Үздік деп танылған 10 топ әлемнің жетекші технологиялық хабының бірі Сингапурда 2 апталық бағдарламаға қатысты. Стартап авторлары ірі корпорациялардың сұранысына сәйкес телекоммуникация, логистика, қаржы және денсаулық сақтауға қатысты тың жобаларын ұсынуы тиіс. Шараға қатысқан ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев мемлекет басшысының тапсырмасына сай цифрлық экономиканы құрудың маңыздылығын атап өтті. Смарт жол жобасының басталуы жас стартаперлерге шынайы қолдау болатыны сөзсіз. Жобаға қатысушылар отандық инновациялық өнімдер қатарын арттырып қана қоймай, осы елдердің ақпараттық технологиялар саласындағы тәжірибесін ел игілігіне жаратады деп сенеміз. Елдегі саяси жүйені одан әрі дамыту, азаматтық қоғам мен конституциялық реформадағы өзгерістердің тиімді тұстары. Бүгін Астанада тұңғыш президент елбасы қоры жанындағы әлемдік экономика және саясат институты ұйымдастырған басқосуда іргелі мәселелер қаралды. Жиынға саясаттанушы, әлеуметтанушылар мен жетекші сараптамалық және академиялық орталықтың өкілдері қатысты. Дөңгелек үстел барысында мемлекеттік басқарудың тетіктері мен қоғамдық бірлікті нығайтуға байланысты әртүрлі ой-пікір айтылды. Сондай-ақ жиынға қатысушылар елбасы басымдық берген ұлттық сана, рухани жаңғыру еліміздің толыққанды кемелденуінің басты кепілі деп ой түйді. Бүгін Байқоңырдан халықаралық ғарыш станциясына әдеттегідей үш ай емес, 2 адам ұшты. Олар америкалық астронавт Джек Фишер мен ресейлік космонавт Федор Юрчихин. Бұл экипажды орбиталық бекетке Союз кемесі 6 сағатта жеткізу керек, ал кеме бортындағы үшінші орынға 70 келі жүк тиелді. Құны 100 миллиард долларлық халықаралық ғарыш станциясы жерден 400 шақырым биіктікте орналасқан. Оған 5-ші рет аттанған Фишер мен Юрчихин дүйсенбі күні АҚШ президенті Дональд Трамппен сөйлеседі деген болжам бар. Жоспар бойынша қос ғарышкер қыркүйекте жерге оралуы тиіс.
Тегеранмен жасалған ядролық келісім сәтсіздік және де Иранның таяу шығыстағы арандатушылық әрекеттері Американың осы аймақтағы мүддесіне қауіп төндіріп тұр. Мұндай мәлімдемені ақштың мемлекеттік хатшысы Рекс Тиллерсон Вашингтонда жасады. Егер еркіне жіберсек, Иранда солтүстік Кореяның жолына түседі дейді Құрама Штаттардың бас дипломаты. Айта кету керек, Иран мен әлем державалары ядролық келісімге 2015 жылы шілдеде қол қойды. Ол құжатқа сәйкес байытылған ураннан бас тартқаны үшін Ислам Республикасы халықаралық санкциядан босатылғаны белгілі. Мамыр берекелерінің тойлануына байланысты Астанада бірқатар көше жабылады. Бүгін арнайы баспасөз мәслихаты кезінде бұл тізімге қай көшелердің енгені мәлім болды. 7 мамыр өтетін парадқа дайындықтың басталуына байланысты алдағы демалыс күндері 40-шы станциядан бастап Тәуелсіздік даңғылына дейінгі жолда қозғалыс шектеледі. Әскери техника Қошқарбаев, Момышұлы көшесі мен Басалаңға келеді. Қазақ елі алаңындағы көлік қозғалысы 22 сәуір тоқтап, мамырдың 7-сі күні бірақ ашылады. Бұл күндері елордалық көлік жүргізушілері бұл аумақты айналып өткен абзал. Сондай ақ 9 мамыр мәңгілік полк колоннасы жүріп өтуі жоспарланған. Таңға 9-дан түске 13:00-ге дейін Тәуелсіздік даңғылының Пушкин көшесінен Қалдаяқов көшесіне дейінгі аумағы жабылмақ. Толық ақпарат алдағы уақытта Астана әкімшілігінің сайтында жария болады. Осы 25 жылдың ішінде осындай өз отанымызды қорғай алатын, осындай 25 жылдың ішінде жаңадан келген мықты техникаларымыз бар екен халыққа, біздің бәрі мемлекет басшыларымызға көрсетіп, осы парадты жақсылап өткізіп, сіздерге сенім беру. Назарбаев жоғары білім беру мектебі қазақстандық мектептер арасында жүргізген әлеуметтік зерттеу нәтижесін жария етті. Оқушылардың үлгерімін, психологиялық және жалпы әлеуметтік жағдайын саралаған зерттеу осыдан 2 жыл бұрын басталған болатын. Мамандар 7 өңірде болып, 60-тан аса орта мектепті аралап шыққан. 7000-дай сауалнама жүргізіп, нәтижесінде дәл бүгінгі күні мектеп жасындағы балалармен қандай жұмыс жүргізіліп жатқанын анықтады. Мәселен, елімізде 1100 мектеп күрделі жөндеуді қажет етсе, 170 білім шаңырағында сынып пен оқытушы жетіспеушілігінен балалар 3 ауысымда оқып жатыр. Ауылдық және қалалық оқушылардың арасында экономикалық теңсіздік бар. Сондай-ақ, психологтардың жетіспеушілігі барлық өңір үшін өткір күйінде қалып отыр. Зерттеу жұмысын 3 негізгі бағыт бойынша жүргіздік. Балалардың жалпы әл-ауқаты қалай, оны жақсарту үшін қандай шаралар атқарылып жатыр, және оқушылардың мұғалімдермен, психологтармен арақатынасы қалай екенін анықтауға тырыстық. Нәтижесінде балалармен жұмыс істеу бағдарламасының үлгісін түзіп шықтық. Қазақтың танымал пианино шығызы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының ректоры және Әубәкірова 60-қа толды. Айтулы күнге орай өнер шеберінің әріптестері мен шәкірттері кеш ұйымдастырып, халқымыздың ерке қызын ерекше құттықтады. Шараға мәдениет және спорт министрі арнайы қатысып, елбасының 60-қатын табыстады. Онда ұлттық консерваторияны ұзақ жыл басқарып, еліміздегі музыкалық білім беру саласын жоғары деңгейге көтерген еңбегіңіз ұшан теңізделінген. Осындай жылы лебіздерге толы кеште өнер ордасының ұжымы барлық аспап түрінде ойнап, бірнеше жанрдағы музыкалық шығармаларды орындады. Мен қазір концерттен өзім келдім, гастрольдік сапармен Қазақстан қалаларды араладым. Бүгін маған әртістер маған сюрприз ретінде мынау концертті қолдап жатыр. Консерватория гүлдене берсін. Мен өте мақтанам біздің әріптестермен, біздің Қазақстандардың адамдармен.